Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелерін қабылдады. Алдымен Ерлан Саировпен кездесіп, еліміздегі қоғамдық саяси ахуал мен әлеуметтік рухани және аймақтық мәселелерді таразылады. Президенттің халыққа жолдауының басым бағыттары – кейбір шекаралық аудандардың дамуы, көпбалалы отбасыларды баспанамен қамту және жас ұрпаққа сапалы білім беру тұрғысында да сөз өрбіді. Ал Мұхтар Тайжанмен жер мәселесі, әскери патриоттық тәрбие беру, қылмыстық жазасын өтеп бостандыққа шыққан азаматтарды жұмысқа орналастыру жайын қозғады. Бұдан бөлек өңір тұрғындарын еңбекпен қамту, жол салу және экология мәселелеріне де баса мән берілді.